Сәлем. Остан бірнеше күн бұрын желде өздері оқыған колледжін балағаттаған атыраулық студенттердің видеосы шыққан еді. Олар тіпті өздерінің әрекеттері үшін кешірім сұрап та үлгерген болатын. Видеосын қараңыздар. Құрметті барша қазақстандықтар. Барлықтарыңыз видеоны көрген шығарсыздар. Сол видео үшін ең алдымен сіздерден және де кәсіби ұйымдардың қазіргі заманда колледж ұжымынан кешірім сұраймыз. Жаңылмайтын жақ сүрінбейтін тұяқ болмайды. Бірақ онымен мазақтау жатырған жоқ. Бірақ бәрібір бұл студенттерден де түрмеге қамайын деп жатыр екен. Осындай жаңалық шығыпты. Желде де осы тақырыпты біраз талқылап тастады ғой деймін. Ерлан Оспан деген қолданушы мысалы, бұл біздің балалар ғой, бұл біз ғой деп жазыпты. Ал Анар Қабдулин есімді қолданушы, мен мұнаған қарсымын деп ашық айтып жатыр екен. Мұрат Абент деген қолданушы болса, жастарын тәрбиелей алмаған қоғам енді олар түрмеге отырғыза бастапты ғой дейді. Төлеген Байтүкеновтің де жазбасы қызық екен, ол соңғы 25 жылда жастар бұғау сөзбен қарсылық білдіруді ғана үйреніп алды. Ал билік болса, қандай болмасын проблеманы қатаң жазалаумен ғана шешіп келеді дейді. Айдос Сарым деген қолданушы, жастарға дұрыс тәрбие бермеген ересектер өз кінәлерін осылай жуып шайып жатқан сияқты ғой деп жазыпты. Сонымен бүгінге осы, Азаттықтың желдегі парақшаларына жазуды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.